İstanbul'dan әкелінген Оспан Батыр туралы Нұрғожай Батырдың қолжазбасы Алматыдағы орталық мемлекеттік ғылыми-техникалық құжаттама архивіне тапсырылды. Құнды құжатты Нұрғожай Батырдың немересі Бахадыр Хаджихан арнайы алып келген. Қолжазбада бүкіл Алтай жерін және Шығыс Түркістандағы қазақтарды езіп жаншыған Қытай губернаторы Шыңшы Сайдан азат етуге атсалысқан Оспан Батырдың ерлігі, мергендігі, соғыстағы ерекше тактикасы жазылған. Естеліктің жазылуына Оспан Батырдың алғашқы 8 комиссарларының бірі Нұрғожай Батыр себепкер болған. Ол Оспан Батырмен бірге жүріп жауға қарсы соғысқан. Бұл атамыз өзі сауатты адам емес. Өзі әскер болған менен. Сонда өзі жазалмағаннан кейін 1984 жылы Шығыс Түркістандан Сұлтан Оспанұлы деген жазушы кеп, бүгісінің үйінде 2 ай жатып, эстелігін жазған. Сонда атамыз және де ақылды екен, депті ол жігітке, сен не жазсаң екеуің жаз, біреу маған қалдырып кетті. Сонымен екі естелікті жазған, біреуін алып кеткен, әгісі енді қандай сақ, әгісі елге барғаннан кейін, оны сол жақтағы недер, сақшы орындары әгі естелікті тартып ап, жоқ қып жіберді. Сондықтан мен Түркиядағы алған осы естелік өте құнды.